Көпбалалы ана, жеке кәсіпкер, Сұлушаш Орынбасар қызы Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасын қолдайды. Болашақ жастарға сенім артатын алтын алқа иегері Түлкібас аудандық мәслихат депутаттығына үміткер Ильяс Мамбетов пен Бейбіт Төлешевтің нақты істер партиясының қатарына қосылып, ауданның өркендеуі мен дамуына жаңа серпін беретініне сеніммен қарайды. Мен өзім көпбалалы анамын, мына жастарды қолдаймын. Жастар алдағы бар Қазақстанның болашағын жасауға бар нелерін жастық шақтарын осы Нұрот Қазақстанға үмітін тигізеді. Жақсы ойлары жақсы. Қазір мен жастарды қолдаймын. Жастарда көп үміт күтуге болады. Осы балдардың болашағы Қазақстанның болашағына осы жастар лайықты. Барлық ата-аналарды, барлық Қазақстан елін осы Нұр Отан партиясына шақырам. Нұр Отан партиясын қолдаңыздар. Нұр Отан партиясының бағдарламалары керемет. Мынау барлық жағы мұқтаж, қиналып жатқан отбасыларға жағы үй беріліп жатыр. Жағы баспаналы болып жатыр жастар. Жағы жаңадан отбасы құрғандар баспаналы болып жатыр. Мен өзімне де солардың біраз несілеріне куәмін. Қазір қиын уақыт қой қазір. Бірін-біріне ең бірінші адамға бірінші байлық денсаулық керек. Денсаулықтан кейін адамға бірінші не керек? Жылы сөз керек. Ана Нұр Отан партиясындағы мына жастарды қолдаймын деген түсінеді да өмірдің қалай болып жатқанын. Сол жастарды сол үшін қолдаймын мен. Барлық нәрсесін жасайды ғой. Нұр Отан партиясы жастарға жан-жақты қолдау көрсетуді күшейтеді. 2025 жылға қарай мемлекеттік органдармен бірлесіп, жұмыспен қамтуды қамтамасыз ету, шағын және орта кәсіпкерлікке тарту, жастарды ауылдық жерлерде тұрақтандыру, жастардың шығармашылық тұрғыдан өзін-өзі дамуына және әлеуетін арттыруға жағдай жасайды. Қасқабаева Сұлушаш азаматшаның үйіне келдік, үгіт-насихат жүргіздік, түсіндіріп бердік алға қойған мақсаттардың бәрін. Әпкеміз бізді қолдап жатыр. Құдай қаласа, онына адамдарымыздың бәрін шақырып, дауыс береміз деп жатыр. Болашақта осындай аналарымызды жақсылап қолдау көрсету керек біз. Осындай аналарымыз көбею керек, Қазақстанның азаматын көбейту керек біз. Мына пандемияға қарсы, қазір акция «Біз біргеміз» деген акциямен Нұр Отан партиясы қаншама қолдау көрсетіп жатыр адамдарға, көмек беріп жатыр. Сол алда да Нұр Отан партиясы «Біз біргеміз» акциясын жалғастырады.